Абасас. Ал құрметті ағайын, қазақ елінің тарихындағы анықтаған беттердің бірі, қуғын сүргін саясаты орын алған нәубет жылдары. Оның құрбандарын жазықсыз жазалағандары әрқашан естен шығармай, келешек ұрпаққа аманат ету бүгінгі ұрпақтың міндеті. Ата-бабамыздың қанымен, терімен келген тұғырлы тәуелсіздігіміздің ғұмыры баянды болғай. Ұлы даламыз мәңгілік, еліміз аман болсын. Жақсы күндерде кездескенше, қош, сау болыңыздар. Thank you.